Hit TV ұсынат. Мұндай бағдарлама отандық телеэкранда әлі көрсетілген емес. Қазақстанда бұрын-соңды болмаған жаңа заманауи форматтағы реалити бағдарлама «Блондинки в загоне». Еліміздің жан-жағынан жиналған 12 ақұбару, ең сұлу атағы және 1 миллион теңге үшін сынға түседі. Аталмыш бағдарламаны Ресейдің танымал сары шашты сәнгері, керағаранчысы, жұлдыздар патшасы Сергей Зверев басқарады. Сонымен қатар қыз-келіншектердің жақын досы, ұшқыр ойлы Hit TV арнасының диджейі Фима Иванов та атсалысқан. Сіздердің көз алдарыңызда мыңнан суырылып ең үздік атанғысы келген сылқымдар аяусыз күресіп тартысқа түсетін болады. Қызықтың бәрі біздің арнада. Шектен шыққан «Блондинки в загоне» реалити бағдарламасы 1 қазаннан бастап Hit TV-де. Сонымен қатар жаңа маусымға арнайы жасалған тосын сыйдың бәрі тек сіздер үшін. Жіберіп алмаңыздар.